Жайық жұртшылығы үшін тамаша тарту. Атамекен ордасының сахнасында танымал пианинашы, Қазақстан Республикасының халық әртісі Жәния Әубәкірова Шамғон Қажығалиев атындағы эстрадалық симфониялық оркестрмен бірге өнер көрсетті. Қазақстан Республикасының халық әртісі Жәния Әубәкірованың есімі өнер сүйер қауымға жақсы таныс. Ұзақ уақыт бойы Қазақ ұлттық консерваториясында қызмет еткен ол, дарынды жастарды тәрбиелеуге, қазақ мәдениеті мен өнерін дамытуға үлес қосып келеді. Бұл күні танымал пианистпен бір сахнада Шамғон Қажығалиев атындағы эстрадалық симфониялық оркестр ұжымы өнер көрсетті. Так сказать, заманить ее к нам. Жайық жеріне келіп, солист ретінде біздің оркестрмен өнер көрсетуі ерекше қуантты. Себебі ол Қазақстанда тек астаналық және алматылық атақты оркестрмен өнер көрсетеді. Біз өте бақыттымыз. Себебі бұл өнер жолындағы үлкен тәжірибе, маңызды қадам. Классикалық музыкалық кеште Жәния Әубәкірова бірнеше жанрдағы музыкалық шығармаларды шебер орындады. Оркестр құрамында тәжірибелі музыканттармен қоса жастар да өнер көрсетіп, ұрпақтар сабақтастығының жарқын үлгісін көрсетті. Наш коллектив. Біздің ұжымның құрылғанына көп жылдан асты. Осыдан бір ай бұрын КСРО халық әртісі атақты дирижер Шамғон Қажығалиевтің есімін елендік. Симфониялық эстрадалық оркестрдің құрамында 40-қа жуық адам бар. Фортепиано мен оркестрдің үндестігі көрерменге ұмытылмас әсер қалдырды. Я в полном восторге от концерта, честно говоря. Мұндай концерттерге жиі бас сұғам. Бүгінгі кеш өте ерекше өтті. Жан тебірентті, жүрегіме жол тапты. Ал танымал пианистің біздің сахнада өнер көрсетуі керемет тарту болды. Кеште Қазақстан Республикасының халық әртісі Жәния Әубәкірова жайық жұртшылығының ыстық ықыласына бөленді. Гүлден Аюпова, Талғат Мұратбаев, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.